Хабарым жалғастырамыз. Ильяс Храпунов БТА банкіне 500 миллион доллар қайтаруы керек. Ұлыбритания соты қашқын Виктор және Ләйла Храпуновалардың ұлына қатысты осындай қаулы шығарды. Тұманды Альбиондағы тергеушілердің мәліметінше, Ильяс аталған банктың бұрынғы басшысы әрі қайын атасы Мұхтар Аблязовпен ауыз жаласы банктың 6 миллиард долларын қолды-қолға көмектескен. Құжатқа сәйкес олар қарапайым адамның түсіне де кірмейтін қаржының бір бөлігін ақш президенті Трамптың жылжымайтын мүлікпен айналысатын империясын аудару арқылы жымқырыпты. Храпуновтың баласына Агарвала есімді ағылшын есепшісінің көмегі тиген. Ол офшорлық компаниялармен жұмыс істеуді жақсы меңгергендіктен миллиардтарды небір айла амалмен жасырып келген. Тіпті сол қаржының артында Аблязовтың тұрғанында жан баласына сездірмеген. 500 миллион доллар Ильясқа берілген ауызбастырық болуы да ықтимал. Айта кетейік, қазір Алматыда Ильястың ата-анасы Виктор мен Ләйланың да ісі қаралып жатыр. Экс-әкім мен оның жары мемлекеттің ақшасын талан-таражға салды, қызметін асыра пайдаланды, қылмыстық топ құрды деп айыпталуда. Ерлі-зайыпты Храпуновтардың мемлекетке келтірген шығыны 250 миллион доллар, ал балаларының жымқырған ақшасы 2 есе көп болып тұр.